Марат Хавсиметұлы, хош келдіңіз. Хош келдіңіз. Жаңа сізді таныстырғанда атап өттім, қоғамдық денсаулық сақтау ұлттық орталығы деп. Енді бұл жаңадан құрылған орталық қой. Және де елбасы осы жолдауда бірқатар нақты тапсырма берді деп отырмыз. Оның ішінде бұқаралық спортты дамыту, дене шынықтырудың қолжетімділігін арттыру деп отырмыз. Жалпы осы ретте ауруды алдын алуға қазіргі кезде, жалпы соңғы кезде көп көңіл бөлініп отырған сияқты, ерекше мән беріліп отырған сияқты, иә? Әрине, өте дұрыс айтасыз. Бізде жолдауда елбасы әрқашан айтып өтеді, әлеуметтік салаға үлкен көңіл аударады, соның ішінде медицина саласына үлкен көңіл аударады. Жолдауда айтылғандай, алғашқы медициналық көмекті дамыту керек, қымбат жабдықтармен қымбат операциялар жасаудан аурудың алдын алу жолдарын негіздеп өз деңгейіне қоюды айтып өткен. Сондықтан біздің ұлттық орталық осы мақсатта құрылған, құрылғанына аз болмаса да айтарлықтай жұмыстар жасалып жатыр. Енді орталық жаңа құрылғандықтан оның енді өзінің бір жоспары болады ғой, алға қойып отырған жұмысты өзгерту керек деген сияқты. Әрине, ең басты мақсат ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол ізде дейді қазақта. Сол өзіміздің азаматтардың, міне сіздер бар, біздер бар, ауруға дейінгі ауруды асқындырып алмауға, сол адамның бойында болатын ауруды алдын ала анықтауға бағытталған шараларды жасаймыз. Оның ішінде жолдауда айтылды ғой, бұқаралық спортты, салауатты өмір салтын қалыптастыру керек деген сияқты. Соның аясында дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымымен бірлесіп біз қазір дені сау қалалар деген жоба бар. Оған Алматы қаласы әлдеқашан кіріп қойған. Соның негізінде біз өзіміз ұлттық деңгейде барлық өңірдегі қалаларда жаңағы дені сау қалалар жобасын енгізіп отырмыз. Бірінші Астанадан бастаймыз. Астананың да жаңағы бүкіл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының критерийларына сәйкес бізде Астана қаласын енгізгіміз келеді. Оның ішінде критерийларын айта кететін болсақ, қалада адамдардың спортпен айналысуға қолайлық жасау керек. Бірінші, екіншіден қалада экологиялық жағынан таза болу керек, дұрыс тамақтану керек қала тұрғындары. Енді осындай критерийлер бар. Сол мақсатта жұмыс жасап жатырмыз. Иә, алда үлкен міндет тұр. Жалпы жұмыс енді оңай емес. Осы ретте қоғамдық денсаулық сақтау деп отырмыз ғой, жалпы қоғам, иә, бұны қалай қабылдап жатыр? Біздің қоғам қаншалықты дайын осындай өзгерістерге? Қоғам осындай өзгерістерге дайын деп ойлаймыз, өйткені қазір технологияның заманы ғой. Бұқаралық ақпарат құралдары бар, әлеуметтік желілер бар. Көбінесе жастар, тұрғындар, халық әлеуметтік желіде көп отырады. Сондықтан қарапайым өмір сүру барысында қалай дұрыс тамақтану керек, қандай спортпен айналысу керек, қай жерде медицина саласында қандай өзгерістер болып жатыр, былайша айтқанда пациенттің маршруты дейміз, жеткілікті адамның санасына оңай жететін тәсілмен жаңағы аурудың алдын алу жолдарын жеткізуді мақсат тұтамыз. Енді жаңа біз сөзіңізді бөлейін, осы бағдарламаның алдында міне Шымкенттен бір материал болды, иә, көрсеңіз. Алматының дәрігерлері сол жаққа шығып жаңа Шымкенттің науқастарын қабылдап жатыр деді. Ашық есік күн өтіп жатыр екен мысалы. Бұл да енді осы ауруды алдын алуға жасалған қадамдардың бірі ғой, иә? Әрине. Бізде ең мықты мамандар Астана мен Алматы қаласында орналасады. Алматы қаласында жұмыс жасайды десек өтірік айтпаймын. Сондықтан Астана мен Алматы қаласындағы мықты мамандардың біліктілігін, олардың білім деңгейін, олардың пациентке деген қажеттілігін анықтау үшін, қол жетімді қылу үшін тәжірибе алмасып, алматылық дәрігерлер, астаналық дәрігерлерді сол өңірлерге шығып тұру керек. Қазір ұлттық кураторлар деген бар, солар өңірлерге шығып, жалпы жоғары жақтан денсаулық сақтау министрлігі жағынан қандай реформалар жасалып жатыр, өңірдегі ауылдардағы адамдардың санасына жеткізу үшін, біз үшін пациенттер ғой, біздің әріптестер үшін, пациенттердің санасына жеткізу үшін сондай жұмыстар жасалады. Сол кісілер методиканы, әдістемені қалай емдеу керек, қандай жаңа әдіспен емдеу керек, соның бәрін жаңа алдыңғы қатарда жүрген ғылыми қызметкерлер, дәрігерлер жасайды ғой. Енді өзінің жасаған нәрсесін ол халыққа түсіндіру керек.
сол себепті өңірлерге барғаны дұрыс. Ол бұрыннан да тәжірибеде. Түсінікті. Енді халыққа түсіндіру керек деп жатырмыз ғой. Жалпы осы ретте сіздерден де сұрағым келетіні, ұлттық орталық ретінде халықпен қалай жұмыс жасап жатсыздар? Жалпы осы түсіндіру жұмыстарын ауруды алдын алуға қатысты өңірлермен қалай жұмыс жасалып жатыр? Өйткені мысалы, мысал келтірейін, үкіметке және әкімдерге кем дегенде 100 дене шынықтыру сауықтыру кешенін салуды тапсырамын деп елбасы айтты. Бізде ұлттық орталықта жалпы Қазақстан бойынша, республика бойынша салауатты өмір салтын насихаттау бағдарламалары бар. Бұрын ол бағдарламаларды әр өңір өз жасайды. Қазір біздің ұлттық орталықпен келіскен түрде идеология, жоғарыдан түскен идеологиядан, енді нормативтік құжаттардан, бағдарламалардан түсетін идеологияны біз келісе отырып, сол ұлттық бағдарламаларды өңірлерге береміз. Сол ұлттық бағдарламаларда дұрыс тамақтану, инфекциялық емес аурулардан қалай сақтану керек, одан бөлек салауатты өмір салтын қалай қалыптастыру керек, жаңа воркаут деген нәрсе бар. Ағылшынша айтқанда. Бізде танымал тренажерлар, Астана, Астана мен Алматыда, Шымкентте, басқа Қарағанды жақта танымал. Өңірлерде әлі ол дамымаған. Сонымен қалай айналысу керек? Аулалар салу керек, енді ол материалдық тұрғыдан өңірлер атқарушы билік жасау керек оны. Алаңдар салса, енді онымен дұрыс қалай пайдалану керек, қалай қолдану керек екен біздің мамандар, әріптестер жеткізеді. Одан бөлек жаңағы денсау қалалар дейді. Денсау қалалардың тобына кіру үшін жаңағындай критерияларға сай болу керек. Енді біз соған бара жатырмыз. Алла жаса, енді бағытымыз айқын. Қай жақ қай бағытта жұмыс істеу керек екені белгілі. Белгілі. Өйткені жаңағы ауруды асқынып кеткеннен кейін оны емдеп аяқтан тұрғызу жалпы біз үшін, мемлекет үшін өте қымбатқа түседі. Сондықтан ол деңгейге жеткізбес үшін жаңағыдай алдын алу шараларын жасау керек. Ол алдын алу шараларын жасағанда тек қана мемлекет денсаулық сақтау саласында жасап жатқан қызметкерлердің мойнына түсетін ауыртпашылық емес, оны бірлескен жауапкершілік болу керек. Өйткені халық түсіну керек. Өзінің денсаулығына өзі де жауап беретін, өзі де жауапты екендігін. Түсінікті. Бірлесіп жасаған кезде. Енді соңғы сұрағым. Осы ретте қандай да бір нақты жобаға тоқталып өтуге болатын шығар, мүмкін. Енді біз өңірлермен, мысалы, мен енді өзім Павлодар өңірінен болғандықтан есімде әлі күнге шейін студент болған кезде бізде де бәрімізді бір топ жинап, адамдарды жаңағыдай бір спорттық шаралар өткізеді, жүгіртеді, немесе билеттеді орталық алаңға жинап деген сияқты. Енді сонымен шектелетінбіз көбіне. Енді соны бір өзгерту керек сияқты. Әрине, сондай ұғым қалыптасқан. Қазіргі таңда салауатты өмір салт десе, жаңағындай марафон өткізу, концерт қою, ұрандату. Жоқ, біздің бағыт қайталап айтам, жаңағы әлеуметтік желілер арқылы әр адамға, әр пациентке жеткізу. Оны жеткізу. Біз арқылы да мысалы, міне, сіздер арқылы да сұхбат беріп жеткізіп жатырмыз. Одан бөлек қазір енді учаскелік дәрігерлер бар. Солар бірінші болып пациентпен қарым-қатынас жасайтын адамдар солар. Сол кісілер арқылы. Одан кейін қазір денсаулық сақтау саласын цифрландыру. Осылардың бәрі түрлі-түрлі мобильдік приложениелер, қосымшалар пайда болады. Соны игілікке пайдаланып, әр адамға точно жеткізу керек. Тамаша. Марат Қасиметке орай, енді уақытымыз аяқталды. Бірақ жаңа құрылған орталық деп отырсыз ғой, міндетті түрде алдағы уақытта осы студияда кездесіп, тағы да бір қатар нәтижелермен бөлісе жатармыз. Келгеніңізге рахмет айтамын. Рахмет сізге. Рахмет сіздерге. Құрметті көрермен, естеріңізге салайық, Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігі, оның ішінде қоғамдық денсаулық сақтау ұлттық орталығының басқарушы директоры Марат Қасиметұлы студиямызға келіп, тұшымды ойымен бөлісті.